Қазақстан Республикасы ұлттық спорт қауымдастығының қолдауымен Алматы қаласындағы ипподромда биылғы жылдың алғашқы ат шабысы ұйымдастырылды. Ата дәстүрдің ұлықталуына себепші болған ағайынның арғымақ жарысы тілші материалында. Күні кеше батыс қазақстандықтардың бөркін аспанға атқан қуанышы Кабирханның жеңісін желіде оқымаған жан қалмаған болар. Талайдың таңдайын қақтырған Калифорнияның Томасын көрмесек те, иесін сән салтанатпен қарсылап алып едік. Биылғы жылдың жақсы бастамасы деп нышандап, елдегі доданың маусымы Алматыда басталды. Біздің негізгі маңызды ең мақсатымыз осы бүкіл дүниежүзілік ат жарыстарының құрамына кіру. Сондықтан әр маусымның өзінің күнтізбесі болады. Соған сәйкес кезекті ат жарысымызды биыл бастағы отырмыз. Бұл жерге қатысатын аттардың барлығы тек қана құжаттарымен қатысады. Таза қанды ағылшын, таза қанды араб, болмаса ақылдеке деген құжаттар ДНК сараптамасынан келгеннен кейін ғана барып қатыса алады. Біздің де ойымыз осы Алматы ипподромы болашақта бір мәдени орын болса, одан кейін мынау жалпы дүниежүзілік мәдениетке қарай кішкене жақындасақ. Сайыс әртүрлі қашықтықта 9 түрлі ат шабыс 1000, 1200, 1600, 1800, 2000 метр қашықтық бойынша өтіп оған 2-4 жас аралығындағы Қазақстанның 70 ең үздік сәйгүлігі қатысты. 1000 метр қашықтықта жеңімпаз атанған Мэрайя атты жылқының бапкері Рамазан Амангелді өзі баптаған арғымақ үмітін ақтағанын айтты. Өзіміздің енді болған арманымыз осы енді ипподромға шауып көру керек, осы тұрмыз келеді деп қосып көрдік, байталын тақты, не істемеді, намысымызды тастамады, ұтып берді. Биыл өте жақсы дамып жатыр, осында адам жиналып кішкене приздар болып жақсы, сол ары қарай дами берсін. Тұлпары дара шыққан дарабуздардың дала төсіндегі тартысты додасы жалғасын таппақ. Еске сала кетейік, бүгінгі ат жарыстан түскен барлық қаражат су тасқынынан зардап шеккендерге жіберіледі. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы.